осыған дейін бізде 30 жыл жаңа тәуелсіздік жылдарында бірінші кезекте экономика, содан кейін саясат деген осындай бір ұстаным болды. Жаңағы президент әкімшілігінің деңгейінде, яғни бұл жерде тек қана бірінші кезекте табыс табу керек, халықтың әл-ауқатын жақсарту керек, ал экологиялық мәселелер ол соңғы жаңағы принциптен қанша ақша қалса соны ғана беріп осылай қаржыландырып келді өкінішке орай. Тіпті мынау экология департаменттерінің өзінде жаңағы осы заманның талабына сай құрылғылар жоқ. Мысалыға, мынау Өскемен қаласының жаңағы департаментінде ГАНК-4 деген құрылғыны қолданады. ГАНК-4 деген оның жаңағы былайша айтқан кезде погрешность деп айтады орысшада. Осы погрешности үлкен. Ол мысалға көзбен көріп тұрған ластаудың өзін кейбір жағдайларды көрсетпейді. Мысалға біз көзбен көріп тұрмыз, мұрынмен сезіп тұрмыз, бірақ ол жерде превышение жоқ деп көрсетеді. Яғни жаңағы бекітілген шекті концентрациялардан асып тұрған заттарды ол көрсетпейді. Сондықтан құрылғы нашар былайша айтқан кезде. Сондықтан біз осы соңғы 3 жылда осы экология министрлігі құрылғалы бері айтып келе жатырмыз, осы экология департаменттерінің материалдық жабдықталуын жақсарту керек. Себебі ол жаңағы өндірістік мекемелерге қарсы жаңағы айыппұл, тағы басқа жаңағыдай жауапкершілікке тарту үшін де мына жерде протоколмен белгіленген жаңағы шекті нормасынан асты деген өзінің деректері болу керек. Ал егер құрылғы оны көрсетпесе, өкінішке орай ол мекемені жауапкершілікке тарту мүмкін емес былайша айтқан кезде.